күз мезгілінде Алматы облысының табиғатты қорғау құрылымдары қызметтерін күшейтеді. Өйткені бұл уақытта өрт шығу қаупі басым. Қазауе орман қорғау мекемесінің ұшқыштары қорғалатын аумақты күнде тексереді. Сондай бақылау шарасында тілшілерімізде қатысты. Балқаш көлі маңайында өрт шығу жағдайы болмады. Алайда біздің тілшілер заңсыз балғаулау әрекетінің үстінен түсті. Тақырыпты әріптесім Алмас Сәдуақас жалғастырады. Орман өртімен заңсыз аңаулаушылар анықтауда әуеден жүргізілетін бақылаудың тиімділігі орасан. Биыл Балқаш көлі атырабында жаз мезгілінде дала өрттену деректері тіркелген жоқ, бірақ күзде шөп құрғап қурайды, сондықтан өрт қаупі де арта түседі. Лето было очень обильные осадки. Биыл жаз жаңбырлы болып, өрт жалындаған жағдай болған жоқ. Есесіне шөп бітік шықты, ал қазір бәрі қурап жатыр. Сондықтан осы кезде өрттің алдын алуымыз керек. Началась осень, осенью нет дождей. Белгіленген аумақта өден бақылау кезінде заңсыз балық аулаушылар көзге шалынды. Іле өзенде жүзген екі кеме 700 метрлік аумен балық аулаған. Балық инспекциясы мамандарының айтуынша, дәл осындай ауқымда бұл маңда ешкім балық ұстауға шықпаған екен. Инспекцияның құрығына ілінгенін түсінген балықшылар айғақ заттардан құтылуға әрекет жасады. Дереу қашпақ қалған олардың жолын инспекцияның моторлы қайығы бөгеді. Анықтай келе заңсыз балық аулап жүргендер Балқаш балықшылар болып шықты. Біз балық аулап жүрген жоқпыз ғой мында. Бала сөйкін тексере бердік. Ана теңізде болмай ма тексеру? Теңізде толқынды көрінбейді ғой. Екі кеме үш қайықпен балық ұстауға арналған ау тәркіленді. Сонымен бірге заңды өрескел бұзған балықшыларға қомақты айыппұл салынды. Грубое нарушение правил рыболовства. Бұлар кәнігі балықшылар. Балқашта балық ұстауға рұқсат беретін құжаттың көшірмелері бар, бірақ іле өзенінде аумен балық ұстауға ешқандай рұқсат жоқ. Сондықтан олар заңды бұзып отыр. Тікұшақ айналан әуеден барлап шыққан соң Балқаш ауданының орталы Бақанастан 20 шақырым жерде іле өзенінің бойында орналасқан әуе базасына оралды. Өрт қаупі жоғары мезгілде тікұшақпен бақылау шаралары күнде өткізіледі. Соның арқасында балдыр қыр мен тау бөктерінде орман өртену жағдайы 50% азайған. Алмас Садуақас, Асқар Серғалиев, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.